Мен мектепке дейінгі шағын орталығы бар Бесқайнар орта мектебінің коммуналдық мемлекеттік мекемесінің екінші сынып оқушысы Аханов Нұрасыл Мақсатұлы. Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз: жамандық көрсең, ғибратты, оны ойға жисаңыз. Жақсылық көрсең, ғибратты, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмас анда ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз.